Жедел жәрдем жүргізушісіне айыппұл салынбайтын болды. Қаладағы аулалардың бірінде орын алған оқиғаға қатысты прокурорлық қадағалау актісі қаралды. Құзырлы орган полиция қызметкерлерінің әрекетін жөнсіз деп тапты. Толығырақ алдағы сюжетте. Прокуратура района имени Казбек города. Казбек би атындағы аудан прокуратурасы бақта және әлеуметтік желілерде жарияланған материалдарға тұрақты негізде мониторинг жүргізіп келеді. Ағымдағы жылдың 2 сәуірінде әлеуметтік желілерге кезекті мониторинг жүргізу барысында кешкі сағат 10 шамасында жол полиция қызметкерінің жедел жәрдем жүргізушісінің негізсіз жауапқа тартуы туралы бейне материалдарды анықтадық. Гоголь көшесінің 51-1 үйінің ауласындағы жедел жәрдем көлігінің қатысуымен болған оқиға тез арада көпшілікке тарап, үлкен талқыға түсті. Сенбі күні бригаданы бірінші санатты жедел шақыруға әкелген арнайы техниканың жүргізушісіне жолды бөгегені үшін айыппұл салынды. Сол күні полицейлер де осы мекенжайға ауладан шыға алмаған жол талғамайтын көліктің жүргізушісінің шақыртуы бойынша келді. Мәселенің мән-жайын шешу барысында науқасқа көмек көрсету үшін қосымша бригаданы шақыртуға тура келді. Желі қолданушылары Toyota көлігі жүргізушісін де тұрақ кезіндегі ережені бұзғаны үшін айыппұл салған кезде полиция қызметкерлерін де айыптады. Олар тәртіп сақшыларының міндеті тек жазалау ғана емес, сондай-ақ қақтығыстарды реттеу екенін еске салды. Сонымен қатар полицейлердің өздері де кейде тығыз орналасқан аула аумақтарындағы шақыруларда өтетін жолдарды бөгеп тастауға мәжбүр. Целях исключения общественного резонанса. Қоғамдық резонансты болдырмау мақсатында біз 3 сәуірде жоғарыда айтылған материалды зерттеп, сол күні Қарағанды қаласының полиция басқармасы бастығының атына наразылық білдірдік. Прокурорлық қадағалау актісінің қарау нәтижелері бойынша қызмет барысында өз міндетін атқарған жедел жәрдем жүргізушісі заңға қарсы ешқандай іс-әрекет жасамаған деген қорытындыға келді. Постановление об административном правонарушении. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы қаулы заңсыз деп жойылды. Кінәлі лауазымды тұлғалар тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Ақнұр Мұзатаева, Арман Қазбекұлы, Мержан Жұмамұратов, Наталья Заяц, 5-ші арна.